Шетелге қашып кеткен бұрынғы төтенше жағдайлар министрі Алматы қаласының экс-әкімі Виктор Храпуновтың жылжымайтын мүлкі тәркіленбек. Президент тапсырмасымен құрылған экономикалық ресурстардың заңсыз шоғырлануына қарсы комиссия Храпуновқа тиесілі шығыстағы 8 жер учаскесін тәркілеусі бойынша іс қозғалғанын мәлімдеді. Храпуновтың өзі Инстаграм желісінде аса белсенді. Ол әлеуметтік желіде еліміз бен шетелдегі оқиғаларға қатысты өз пікірмен жиі бөлісіп отырады. Қазақстан билігін тілдеп, сыни видеолар жүктейді. Еске сала кетсек, бұған дейін Виктор Храпуновты Алматы соты сырттай 17 жылға соттаған. Оған қылмыстық топ құрды, алаяқтық жасады және пара алды. Сондай-ақ қызметтік өкілеттіктерді асырап пайдаланды деген айыптар тағылған еді. Тергеу материалдарына сәйкес Храпунов ісі бойынша мемлекетке келтірілген шығын көлемі $250 миллион асады.